Білім адам баласына нұр ғой. Бір білім бар, адамды өмірін жеңілдетеді. Бір білім бар, адамға жай ғана бір көйлек сыйлайды, біреу астындағы көлігін сыйлайды. Бірақ сондай білім бар, екі дүниенің бақытын сыйлайтын. Өйткені материалды өмір, материалды дүние сіз бен бізге көрге жинақ керек. Одан арғарай бізге оны қанша тартсақ та алып кете алмаймыз. Біз жалаңаш келдік, жалаңаш кетеміз. Жанында қанша атақ мансап, жанында қанша бір бала шаға жинайын, дос жаран жинайын десеңіз де ше, қабірге бір өзіңіз жатасыз. Сіздің жаныңызда кім болады? Жасаған салих амалдарыңыз болады. Бірақ ұстаздарымыз айтады, ол хадисте келген. Екі періште Алланың әмірімен сұрақ жауапқа келеді. Сонда сол сұрақ жауапқа келмекші болған қолында күрізі бар періште дейді. Біреулерді сұрақ жауап қылған кезінде бір ұрғанда топыраққа айналдыратындай ұрады екен. Оның даусы соншалықты шығады, біз естімейміз жын менен адамдар. Бүкіл жан-жануар естеді дейді қалған. Бірақ осындай айбатпен кірген екі періштеге алдынан оқыған Құраны, тұтқан оразасы, намазы шығып дейді. Сенің кіруге хақың жоқ деп. Бұлай да келеді, болмағасын Аллаға жалбарынады дейді. Аллахым, сенің әміріңді орындай алмай жатырмын, менің алдымда тосық тұр, кіре алмай тұрмын дейді екен. Сонда айтады екен. Ондай болса, сен кіре алмайтын тосық тұрса, онда басымды иіп кір дейді. Көркем суретпен дейді. Ана күрзісін бір шетке қойып, ең көркем суретпен рұқсат болса кірейінші деп рұқсат сұрап қабірге кіреді. Сөйтіп, неге келгенімді айтайын, менің міндетім үш сұрақ. Ол сұрақты сен білесін деді. Раббың кім, пайғамбарың кім, дінің не? Оның бәрін айтқасын, мынау сенің жәннаттағы орның дейді. Құрметті жақсылар, Құран сіз бен біздің екі дүниедегі шапағатшымыз. Бұл енді рухани бір әлем болғанмен, мына өмірге біз қазір материалды ойлап қалғанбыз ғой. Менің қолыма не ұстаймын, қолымда не сеземін десеңіз, Құран бұл осы дүниедегі сіздің ақылшыңыз. Қандай екенін айтайын ба? Мысалы, Құрани Кәримде сіз бен бізге келген насихаттар өте көп. Мысалы, сол сөздің біреуі, ұмытқан кезіңде Раббыңды еске түсір деген аят, дұрыс па? Оны дәл осылай аударамыз. Ұмытқан кезіңде Раббыңды еске түсір деп айтады. Бірақ бұл қазіргі заманның аудармасы ғана, олай аударылмайды негізі. Адам Құдайды ұмытып кеткен кезде қайта-қайта есіңе түсіріп тұр деді. Көрдің ба, ұмытып кетпе дегені деп насихат қылады осы аятты түсіндіргенде. Мен келіспеймін. Ол аяттың тәфсірін ғалымдар өзгеше шешеді. Оның мағынасы мына дүниенің бәрін ұмытып зікір ет деген Алланы қалай зікір етуді де Алла тағала Құранда айтқан. Біз қалай зікір етеміз? Айтыңызшы, намаз оқып болғаннан кейін ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Ал енді субханалла, альхамдулилля, Аллаху акбар деп 33-тен айт дейді ғой, оны айтқан адам не болады? Кім 5 уақыт намаз оқығаннан кейін 33 мәрте субханалла, 33 мәрте альхамдулилля, 33 мәрте Аллаху акбар деп айтып болса, 103-шінде тағы бір сөзді айтатын болса, Алла тағала ол кісінің күнәсі теңіздің көбігіндей болса да кешіреді деген. Теңіздің көбігіндей. Бірақ зікірдің өзінің ақысы бар екен. Ол қалай айтылады дегенде ғалымдардан, басқа кісілерден сұраңызшы, зікір қалай айтылады, қалай айтасың зікірді? Оны бұлай айтасың, еске түсіресің, ол фантазия. Ол сіздің ойыңыз ғана. Ал Алла тағала қалай үйретті зікір айтуды? Алла тағаланың айтуында сен бәрін ұмытып тұрып Алланы ұмытпа деген. Ол қалай? Мына дүниенің заманымен айтам. Осы дүниеде қазір медитация деген сөз бар.
Медитация не үшін керек дегенде, адам мына күйбелең дүниеге қызып кеткен кезде өзінің эмоциясын басу үшін. Анау бизнеспен айналысып жатқанда ақшаны көп табу үшін, оның енді майда шүйделері бар, кірмей ақ қояйын, мен жалпағынан айттым. Осы өмірді, қарапайым тілде айтқанда ше, шауып бара жатқан өміріңізді тоқтату үшін керек. Ана өмір ағып жатыр. Бірақ осы өмірді кім тоқтатады білесіз ба? Ол зікір тоқтатады. Неге тоқтау керек? Неге осы өмір тоқтау керек білесіз ба? Егер тоқтамасаңыз, осы өмірде тоқтай алмасаңыз, сіз ойыңызды жинай алмайсыз. Мына ойыңыз кете береді, жинай алмайсыз. Сіз ана өткен шағыңыздан сабақ ала алмайсыз. Қазіргі шағыңызды реттеп, болашағыңызды көре алмайсыз. Сіз осы уақытыңызды бір мезгіл тоқтауыңыз керек. Тоқта. Егер сіз тоқтамасаңыз, тіпті өзбек халқында әдемі сөз бар. Жұмысты өзбекше не дейді? Іш дейді. Есекті қалай тоқтатады? Іш деп тоқтатады. Өзбек халқында сол сөз бар. Әлі де іш депті ғой дейді. Ықы деген жоқ дейді да. Ал бұл жұмыстың аты келіп ықы дегенде не болатын еді дейді да. Өйткені намаз оқы десең қол тимейді. Ораза тұт десең жұмыстамын дейді, мен отпускіге шыққан жоқпын дейді. Құран жата десең тағы да жұмыс дейді. Бірақ ше, бұл жұмыстың тоқтауы болу керек. Егер сіз тоқтамасаңыз болмайды. Тоқтамай жұмыс десең жеңіске жетесің деген өтірік ол. Адам тоқтау керек, балтасын қайрау керек. Демалу керек. Бұл қарапайым дүнияуи нәрсе болса, мен айтпағым, мына күйбелең дүниеде сен дүниенің бәрін таппайсың. Атақтың бәрін алмайсың. Дұшпанның бәрін жеңбейсің. Бәлки уақытыменен тоқтау керек. Ал сол тоқтауды үйрететін нәрсе Алланың зікірі. Зікірді қалай айтады дегенде, Субханалла, Альхамдулилля, Аллаху акбар дейді. Бірақ сіз зікір айттыңыз. Осы жерде көп адамды тұрғызып мен 10 рет Субханалла деп айтшы деп айтайын. Еш нәрсе ойламай айталам деп айтыңызшы. Жай-жайдан айтсаңыз. Субханалла, Субханалла, Субханалла деп айтып атқанда, ойыма еш нәрсе кірген жоқ, мен тап-таза тынық бір жерде тұрмын деп айтыңызшы. Қол көтеріңізші. 10 рет айтамайсыз. Өйткені сіз ой басқаруды да, ой жинауды да, энергия жинауды білмедіңіз. Зікірдің қадырын білмейсіз әлі. Қанша намаз оқып, қанша зікір айтсаңыз да, өйткені Құранның ақиқатын түсінбедіңіз. Құранда Алла тағала Раббыңды басқаның бәрін ұмытып тұрып зікір